Карантин қыспаққа алмасын десеңіз, маска тағыңыз. Бір мекемеге кірдіңіз бе, автобусқа отырдыңыз ба. Беттен бетперде түспесін. Өйткені бұл коронавирустың таралуына жол бермеудің бірде-бір амалы. Жалпыға ортақ ережені елемеген тұрғындарға тәртіп жағын тағы бір рет еске салу үшін бүгін тіпті автокөлік одағы қауымдастығының төрайымы Галина Семенованың өзі шықты. Ол қоғамдық көліктерді аралап жолаушылармен қауіпсіздік сақтау жөнінде тілдесті. Маржан Қасымбек баяндасын. Режим карантина еще действует, поэтому убедительная просьба не подвергать свою жизнь опасности и также не подводить водителя. Карантин ережелері жеңілдетілді, бірақ әлі алынған жоқ. Сондықтан жағаны жайлауға салып, санитарлық талаптарды ұмытуға болмайды. Күн қайта асыды, дала қапырық. Автобустың ішінде тіпті ауа жоқ десе де болады. Бірақ бәрібір маска тағып отыру керек. Талап бір, қоғамдық орындар мен автобустарда міндетті түрде бетперде кию қажет. Если мы с вами не будем соблюдать и будем где-то спорить, ну это не та площадка, понимаете? Остановят транспорт. Мы вынуждены будем приостановить движение пассажирского транспорта. Тұрғындар ережелерді сақтамаған жағдайда қоғамдық көліктердің қозғалысы қайта тоқтатылуы мүмкін. Автобус ішінде маска тағып отыру керек. Бұл жүргізушіге де қатысты. Оларға да жұмыс барысында бетпердені шешуге тыйым салынған. Сақтансаң сақтаймын. Қазіргі жағдай осыған сайып тұр. Қоғамның ішінде коронавирус індетінің бар жоғына сенбейтіндер бар. Сенгендері болса, індет мені айналып өтеді деген сенділер бар. Бірақ коронавирус сенбейтіндерді де, сенімділерді де таңдамайды. Кезікті ме жұғады. Егер қорғаныш құралы болса, жұқтыру тәуекел азаяды. Ради безопасности. Өзіміздің және жақындарымыздың денсаулығы үшін автобустарда міндетті түрде маска тағып отыру керек. Айтылған талаптарды мүдірмей орындаған жағдайда ғана коронавирусты жеңеміз. Өзіміздің халқымызда новый болған да, соны балада маска шығып кет. Содан біз балаға беріп жатырмыз, масканы киіп ал деп. Маска кию керек. Қолымызды жуып отыру керек, перчатка кию керек. Мынадай қапырықта қалай маска киіп жүруге болады деп таңғалатындар табылуы мүмкін. Ауруханаларда коронавируспен екі айдан бері күрес жүргізіп, тәулігіне 24 сағат бойы бетпердемен жүрмек түгілі жұмыс істейтін дәрігерлердің әрекетін ерлік деп бағалауға болады. Сол себепті автобустың ішінде жарты сағатқа шыдауға болар. Еске сала кетейік, коронавирус жұқтырудың өсімі 7%-дан асқан жағдайда карантин шаралары қайта қатаңдатылуы мүмкін. Қапырық емес, карантин қыспаққа алмасын десеңіз, маска тағыңыз. Маржан Қасымбек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.